Сен үйде отырып қыз жасауымен айына кем дегенде 500 мың теңге табысқа жеткің келеді ме? Әлде қолымнан келмейді деп қорқасың ба? Мен Нурила Анарбековна, алтын оюдың негізін қалаушы, 10 жылдық тәжірибесі бар, 6765 шәкіртті табысқа жеткізіп отырған маман. Оның ішінде мыңнан астам шәкіртім өз кәсібін бастап, қалаған табысына жетіп отыр. Сен де қыз жасауын тез үйреніп, табысқа жетудің тиімді жолын білгің келсе, қатарымызға қосыл.